Соңғы 5 жылда Қазақстанда дәрігер тапшылығы екесе артқан. Дәл осы аралықта 5000 медицина маманы Қазақстанды тастап, шетел асыпты. Көңіл көншітпейтін бұл статистика есеп комитетінің назарын іліккен. Мемлекеттік аудиторлар соңғы 3 жылда кадр тапшылығын жоюға бөлінген қаражаттың қайда кеткенін тексерді. Тексере келе шамамен 6 миллиард теңгенің мақсатсыз жұмсалғанын анықтаған. Аудит нәтижелерімен тілшіміз Саят Ермек таныстырсын. Бүгінде Қазақстанның бірде-бір өңірі медицина қызметкерлерімен 100% қамтылмаған, бәрінде маман тапшы, ашы болса да шындық. Сонда неге жыл санап кадр дайындауға миллиардтар бөлінеді, ал тапшылық жойылмайды? Жойылмақ түгілі азаймайды. Мәселе сол бөлінген қаржының дұрыс жұмсалмауында, дейді есеп комитетінің аудиторлары. Олар соңғы 3 жылда маман даярлауға бөлінген 196 миллиард теңгені тексерген, сөйтіп 5 миллиард 800 миллион теңгенің бұзушылығын анықтапты. Тағы 7,5 миллиард теңге қате жоспарланған, әрі дұрыс пайдаланылмаған. Сөйтіп 2017 жылы елге 10 мыңнан астам дәрігер қажет болса, 18-де 13 мың болды, кейін 15 мыңға жетті, ал былтыр дефицит 23 мыңнан асып кетті. Алайда аудиторлар бұл статистикамен келіспейді. Нақты тапшылық бұдан әлде қайда көп деп отыр. Формирование данных о кадровом дефиците. Кадр тапшылығы туралы деректер министрлікке ақпарат беретін ұйымдар бойынша ғана қалыптастырылады. Демек, статистика бүкіл денсаулық сақтау жүйесін қамтымайды. Сонымен қатар, отандық медицина саласында 313 700 лауазым бар. Бұл лауазымдарда 263 000 маман қызмет етеді. Яғни көбі екі жұмысты қатар атқарады деген сөз. Осыны ескере отырып, аудиторлар дәрігерлік кадрдың нақты тапшылығы 73 500 маман деген қорытындыға келді. Қарапайым мысал, бір терапевт екі учаскені алуға мәжбүр болатын жағдай көп. Шамадан тыс жүктемеден бөлек бұл сайып келгенде сапаға да әсер етеді. Қазақстандықтардың жартысынан астамы медициналық қызметтерге көңілі толмайтынын айтқан. Дәрігерлердің үстінен шағым түсіруде соңғы жылдары жиілеп кетіпті. Денсаулық сақтау вице-министрі болса, проблеманың барын жасырмады. Алайда қаржылық бұзушылықтардың басым бөлігі есепшілердің қателігі дейді. Негізінде маман тапшылығын қысқарту бойынша жұмыстың жүйелі жүргізіліп жатқанын айтады. 19 году распределение, вы помните же, был шум. 2019 жылғы шудан кейін біз грант бойынша білім алған дәрігерлерді кадрлар жетіспейтін аймақтарға жіберу мәселесін қатаң бақылауға алдық. Олар бекітілген орында 3 жыл еңбек етуі тиіс. Ауылдық квотамен оқып шыққан медицина мамандарын ауылдарға жөнелттік. Былтыр бұл түлектердің 97% бекітілген өңірлерге барып жұмысқа кірісті. Кадр тапшылығын шешу ісімен министрлік қана емес, жергілікті әкімдіктер де айналысып жатыр. Мәселен, Қостанай облысының әкімдігі ауылға барған дәрігерлерге 5 миллион, қалаға келгендерге 3,5 миллион теңгеден көтерме ақы беріп жатыр. Ең қызығы, медицина мамандығы бойынша бакалавриатта оқып жатқан бір студентке жылына 1 миллион 188 мың теңге жұмсалады, ал резидентті оқытудың жылдық шығыны 2 миллион теңгеге жуықтайды. Былтырғы оқу жылында денсаулық сақтау саласына 2700-дей грант бөлінген. Одан қалды, 95-ші жылдан бері 818 студент болашақ бойынша дәрігер мамандығын шетелде меңгерген. Олардың қазір қайда жүргені туралы ақпарат жоқ, дейді аудиторлар. Тек мемлекеттік аудит жүргізген есеп комитет қандай да бір шара қолданатын құқығы жоқ. Олар тек ұсынымдар бере алады. Сондықтан Ажар Ғиниаттың ведомствосы айтылған олқылықтарды ескерет деп үміттенуден басқа амал жоқ. Саят Ермек, Наурыз Базаров, Атамекен Бизнес.